Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Ақтауда еліміздің және неміс ғалымдары бас қосып, жасыл сутегі өндіруге әлемдік тәжірибе мен озық технологияларды талқылады. Сарапшылар энергетика саласын тұрақты дамытудың инновациялық тәсілдерін ойластыруда. Батыс Қазақстан облысында биыл егіс бітік шығуы мүмкін. Себебі ылғал мол, егінігі жұмыстарына аймақ дайын. Речник, Зенит және орбита саяжай тұрғындары арнамызға хабарласып, әлі күнге дейін ешқандай көмек болмағанын айтып шағымданды. Бұл жөнінде мен Айдос Мәлігұлы айтамын. Заңсыз емденіп, кері қайтарылған активтер қайда жұмсалып жатыр? Заңсыз активтерді қайтару жөніндегі комиссияның отырысында мемлекет кірісіне қосымша 40 миллиард теңге қайтарылғаны мәлім болды. Үкіметтің баспасөз қызметінің хабарлауынша, премьер-министр Олжас Бектеновтің төрағалығымен заңсыз емденген активтерді мемлекетке қайтару жөніндегі комиссияның кезекті отырысы өтті. 40 миллиард теңгенің 38 миллиард теңгеден астамы ақшалай қаражат, сондай-ақ Астанадағы құны 2 миллиард теңге тұратын бизнес орталық. Қайтарылған қаражат әлеуметтік мақсаттарға, оның ішінде су тасқыны салдарын жоюға бағытталады. Сондай-ақ 7 миллиард теңге сомасына инвестициялық келісімдерге қол қою мақұлданған. Оның аясында заңсыз емденген активтерді мемлекетке қайтару туралы заңы қолданылатын тұлғаларға Астана және Шымкент қалаларында 2 инфрақұрылым нысанын салады. Аталған жобалар іске асыру жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді және қосымша салық түсімдерін қамтамасыз етеді. Үкімет басшысының айтуынша, активтерді қайтару жұмыстары бұл мемлекет басшысының әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру жөніндегі саясатының тікелей іске асырылуы. Барлық қайтарылған қаражат Қазақстан халқының игілігіне жұмсалады. Ақтауда еліміздің және неміс ғалымдары бас қосып, жасыл сутегі өндіруге әлемдік тәжірибе мен озық технологияларды талқылады. Сарапшылар энергетика саласын тұрақты дамытудың инновациялық тәсілдерін ойластыруда. Айта кетейік, Маңғыстау облысының Қарақия ауданында болашақтың энергиясы жасыл сутегі өндіретін әлемдегі ең ірі 5 зауыттың бірін тұрғызу жоспарда тұр. Кәсіпорын келешекте жел мен күн энергиясын пайдалана отырып, жылына 2 миллион тонна өнім шығарады деп күтілуде. Ауқымды жоба аясында мыңдаған жұмыс орны құрылмақ. 2031 жылға дейін жасыл сутегі өндіру саласына 1000 инженер дайындалады. Бұл туралы Ақтауда қазақ-неміс ғалымдарының қатысуымен өткен халықаралық конференцияда айтылды. Осы мақсатта былтыр Каспий технологиялар және инженеринг университеті базасында қазақ-неміс тұрақты инженерия институты ашылған болатын. Оқу бітірген соң түлектер жаңа зауытқа қызметке қабылданады. Бізге ол үлкен мүмкіндік, себебі университет кадр дайындаған кезде 4 жыл алдын ала бір үлкен бір жоспармен дайындалады. Осы ретте 3 жыл біздің базамызда оқитын студенттер бастады қазір. Содан кейін 3 жылдан кейін олар 1,5 жыл бойы Германияға кетіп, 1 жылын жаңа партнер университетімізде жарты жыл сол индустрия интерншипті өтіп, содан кейін дайын кадр болып ұшаққа келе қояды. Негізгі мақсат 1000 инженерді 2031 жылға дейін осы президенттің тапсырмасының аясында дайындау. Das Kasachisch-Deutsche Institut für nachhaltige Ingenieurwissenschaften. Қазақстан мен Германия арасында болашақ инженерлерді дайындау бойынша бірлескен жоба қолға алынды. Ақтаудағы қазақ-неміс тұрақты инженерия институты осы саладағы инновациялық әдістерді қолдана отырып, бірегей білім беру тәжірибесін ұсынады. Қазір студенттерге шет тілін меңгеру маңызды болып тұр. Олар 4 жылдық білімін алған соң шетелге тәжірибе алмасуға жіберіледі. Осылайша білімдерін шыңдайтын болады. Зауыттың құрылыс жұмыстары 2027 жылы басталады. 2030 жылы іске қосылады деп жоспарға енгізілген. Кәсіпорын желмен күн энергиясын пайдаланып жылына 2 миллион тоннаға дейін су тегі өндірмек. Біздің жобамыз толық іске қосылғанда жылына 2 миллион тоннаға дейін жасыл сутек өндіруге мүмкіндік туады. Оны тасымалда оңай болу үшін 11 миллион тонна жасыл аммиаққа айналдыруға болады. Кәсіпорынға қажетті әртүрлі үздік технологиялар қаралып жатыр. Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев ғалымдармен дөңгелек үстел басында жүздесіп, білім министрімен Zoom арқылы байланысқа шықты. Жаңа зауытқа жаңа мамандарды даярлау бойынша талқылау өткізді. Екі тараптың да тілеуі бір. Студенттерді сапалы біліммен қамту, зауытқа озық технологияларды қолдану, мамандарға жаңа жұмыс орнын ашып беру. Руслан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Оралда 1964 жылы туған әйел адамды өз пәтерінде өлтіріп кеткен. Полиция департаментіне бұл факты туралы хабарлама 25 сәуір күні түскен. Марқұмның денесін зорлық-зомбылық белгілері табылған.
Полиция қызметкерлері қанды оқиғаның ізін суытпай қаскөйді қолға түсірді. Бүгінде адам өлтіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Айта кетсек, әлеуметтік желіде жәбірленушінің жеке басына қатысты мәліметтер тарады. Көршілерінің айтуынша 59 жастағы тұрғын қала мектептердің бірінде бастауыш сынып мұғалімі болып қызмет атқарған. Жүргізілген кешенді жедел іздестіру шаралары барысында күдікті анықталып, ізі суымай ұсталды. Ол бұрын сотталған Орал қаласының тұрғыны болып шықты. Қазіргі уақытта күдікті соттың шешімімен қамаққа алынды. Тергеу жалғасып жатыр. Тергеу мүддесі үшін басқа мәліметтер жариялауға жатпайды. Бүгін таңғы сағат 8-ден кете Орал қаласының Зачаганск кентіндегі Мүңкейұлы көшесінде көп қабатты тұрғын үйдің 7-ші қабатындағы пәтерлердің бірінде өрт тіркелді. Жалпы жалынға оралған аумақтың көлемі 18 шаршы метр. Оқиға орнынан өрт сөндірушілер 53 адамды, оның ішінде 18 баланы эвакуациялады. Абырой болғанда зардап шеккендер мен құрбандар жоқ. Өрттің себебі анықталуда. Оралдағы телеорталық аумағындағы саяжай тұрғындары арнамызға хабарласып, не ақшалай көмек, немесе үй алуға құжаттарының әлі күнге рәсімделмегенін айтып шағымданды. Ол жердегі үйлер әлі күнге су астында тұр. Халық ағайын туманы жағалап жүр. Телеорталық аумағы деп аталатын саяжай тұрғындардың үйлері суға кеткеніне бір айға жуық уақыт өтті. Тіпті ол жақтағы үйлер әлі күнге су астында тұр. Речник, Зенит, Орбита, Вишенка тұрғындары арнамызға хабарласып, ешқандай өтемақы алмағанын, тіпті биліктен адам келіп қара көрсетпегенін айтып шағымданды. Сейчас мы ждем, здесь стоим комиссию. Комиссияны күтіп тұрмыз, акт керек дейді. Не акт екенінде түсіндірмейді. 8-де таптық, әлі алған жоқ біз. Сабезге бардық, 109-ші деп мен барғанда. Содан әлі қозғалған жоқ қой уже. Ешқандай өзгеріс жоқ. Звоним, никто к нам не отвечает. Қоңырауымызға жауап бермейді. Мына жерге жиналғанымыздың себебі сіздер арқылы үнімізді жеткізу. Квартирада жатырмыз. Бір ай болды, бір ай болады ертең. Точно. Не ақшамыз жоқ, не неміз жоқ. Үйімізге бара алмаймыз. Төбеден су үйдің іші қалқып жүр, көктеп жатыр уже. Дүние деген қалқып жатыр бәрі. Өзім ауырулы адам, жәлмеймін аяғымнан. Аяғым баса алмай, бәлешке түсіп қалдым осы су келеді дегенде. Шалым екеуміз сонда тұрамыз. Саяжайлықтардың уәжін тыңдауға кешігіп болса да, биліктен өкіл келді. Берген жауабы осындай болды. Өзіміздегі тізім бойынша барлығыңыздың арызыңызды қабылдаймыз. Жоспар бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Сабырлық танытыңыздар. Сіздерден басқа да саяжайлар бар. Құжатқа сәйкес арызды 93 тұрғын жазды. Енді берген шағымдардың жауабы тез қолға алынса дейді саяжайлықтар. Әзірге олардың қанша уақыт күтері белгісіз. Айдос Ашкенов, Марлен Искалиев, Фарида Акатова, ТДК Ақыргекі, телеарнасы. Маңғыстау облысы Түпқараған ауданындағы Каспий теңізі жағалауына мониторинг жүргізу барысында 79 итбалықтың өлексесі табылды. Бұл туралы балық шаруашылығы комитеті хабарлады. Инспекция мамандары теңіз жағалауынан 67 итбалықтың өлексесін анықтаған. Алайда олардың ұшалары бұзылып, шірей бастапты. Ал 25 сәуір күні облыстық балық инспекциясы басқармасының қызметкерлері 12 итбалықтың өлексесін жағалаудан байқаған. Арнайы ветеринарлар мен экологтар су мен өлекселерден тиісті сынамаларын алып, лабораториялық тексеруге жіберген. Данный выброс этих тюленей произошел в Түпқараганском районе. Өлі итбалықтар Түпқараған ауданы теңіз жағалауынан 15 шақырымға өрдек мүйісі мен Баутина аралығынан табылды. Мамандар теңіз жануарларының ішкі құрылысынан сынама алды. Сараптама қорытындысы итбалықтардың неден өлгенін анықтайды. Алдын ала болжам мен себептерін айта алмаймыз. Батыс Қазақстан облысында биыл егіс бітік шығуы мүмкін. Себебі ылғал мол, егінегі жұмыстарына аймақ дайын. Алайда төтенше жағдай әлі де сақталады. Толығырақ алдағы сюжетте. Осыдан бір апта бұрын жайық өзенінің деңгейі қауіпті шектен асқан болса, қазір күніне 5 сантиметрге төмен түсуде. Жалпы жағдай облыста тұрақты, алайда төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жарияланған төтенше жағдай режимі әлде жалғасатынын айтады. Оның нақты алынып тасталуы комиссияның шешіміне байланысты. Кешенді жұмыстардың нәтижесінде қауіп төнген 84 елді мекеннің бірде біреуін су басқан жоқ. Тек саяжай учаскелер ғана су астында қалды. Орал қаласындағы бөгеттер ерекше бақылауға алынған. Адамдар судың елді мекендерге өтуін қадағалап отыр. Өңірде 8 автожолда су өткен, 15 учаске бақылауда тұр. Сонымен қатар, Теректі ауданындағы Ақсоғым ауылы, Ақжайықтағы Тасоба елді мекені көлік қатынасыз қалып отыр. Қазір енді елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ, адамдар өміріне де. Жалпы осындай оқиға тіркелді. Жол шайу оқиғалар. Ылғалдың мол болуына орай биыл егін бітік шығады деген болжам бар. Синоптиктердің айтуынша топыраққа қажетті су сіңген. Мамыр айында дән себу жұмыстары басталады. Оңтайлы қанағаттанарлық ылғалдану шарттары Байтерек ауданы 117 мен 192 мм.
және теректі ауданында 148-186 миллиметр бол жанады. Алынған алдын ала есептерге сәйкес, топырақтың жұмсақ пластикалық күйі немесе оның пісуі сәуірдің 3-ші 10 күндігіне және мамырдың 1-ші 10 күндігіне болуы күтіледі. Тиісінше жаздық дәнді дақылдарды егудің оңтайлы мерзімі Батыс Қазақстан облысында мамырдың 1-ші және 2-ші 10 күндігіне болжанады. Қасушардың облыстағы мамандары аймақтағы сусақтау орындарында 88% ылғалдың бар екенін айтты. Яғни жазғы және далалық жұмыстарға қажетті қор бар екен. Жайық өзенінен жайық көшім жүйесіне секундына 115 текше метр су шығынымен түсуде, жыл басынан жүйеге 293 миллион текше метр су алынды. Қазіргі таңда су қоймаларында су жиналуда, көлдерге, көлтабандар мен табиғи шабындарға су берілуде. Айта кеткен жөн, аймақтағы 12 эвакуациялық пункте 2428 адам қалса, соның 1038-і балалар. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел штабынан мәлім еткендей, облыс бойынша осы кезге дейін барлығы 1311 тұрғын үй, 15166 саяжай учаскесі суға кетті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Кедендік тәртіп күшейтілмек. Мемлекеттік кірістер комитеті мамандары шекара арқылы жеткізу және өткізу тәртібін бұзған заңсыз әрекеттердің түр түсін баяндап, қолданылатын шараларды жете түсіндірген болатын. Кәдеңізге жарап қалар, бірге білейік. Мемлекеттік кірістер комитетінің хабарлауынша, жеке тұлғалар үшін кеден одағының шекарасы арқылы тауарларды тасымалдауға қойылатын белгілі бір талаптар бар. Ұялы телефон, смартфон бір адамға 2 бірлік, планшет бір адамға 2 бірлік. Портативті тасымалданатын компьютерлер және олардың керек жарақтары, ноутбук, нетбук бір адамға бір бірлік. Егер сіз тауарларды жылына бір бірліктен көп әкелсеңіз, онда бұл кәсіпкерлік қызмет ретінде қарастырылады. Сондай ақ кеден арқылы сирек кездесетін тауарлар, мысалы, антиквариат тасымалданатын жағдайлар орын алғанда қайтпек керектігі де сұралды. Зергерлік бұйымдар бір адамға 5 зат, велосипед бір адамға 1 дана, бала арбасы, яғни коляска бір адамға 1 дана. Есірткімен валютаны заңсыз тасымалдауға қатысты да сөз қозғалды. Осымен бірге кедендік аумағына жеке пайдалануға арналған Еуразиялық экономикалық комиссиясының 107-ші шешіміне сәйкес тауарлар құндық, салмақтық немесе сандық нормалар шегінде әкелінеді. Сонымен қатар 2024 жылдың 1 сәуірінен бастап басшыс әкелу шегі тауарлар үшін нормалық көрсеткіші 500 евро және 25 келі. Тасымалдаушы немесе халықаралық пошта жөнелтілімдерінде жеткізу үшін 200 евро және 31 келіні құрап отыр. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамбуанов, ТДК, 42 телеарнасы. Атырау облысында жайық өзенінің деңгейі көтеріліп жатыр. 29 сәуірдегі мәлімет бойынша тәулік ішінде 8 сантиметрге көтерілген. Су деңгейі 442 сантиметрге жетіп отыр. Осылайша қауіпті деңгейге 100 сантиметрде қалды. Мұнайлы өңірдегі ахуал туралы әріптесімнің бейнематериалында. 29 сәуірде жайық өзенінің деңгейі Индербор кентінің тұсында 23 сантиметрге көтеріліп, 668 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 845 сантиметр. Махамбет ауылы маңында жайық өзенінің деңгейі бір тәулікте 11 сантиметрге көтеріліп, су деңгейі 724 сантиметрді көрсетіп тұр. Қауіпті деңгей 850 сантиметр. Ал жалпы көктемгі тасқын басталғалы бері 437 сантиметрге көтерілген. Атырау қаласында жайық өзенінің деңгейі бір тәулік ішінде 8 сантиметрге көтеріліп, қазір 442 сантиметр болып тұр. Қауіпті деңгей 550 сантиметр. Қиға Шортанбай бекетіндегі су деңгейі тәулік ішінде 7 сантиметрге көтеріліп, қазір мұндағы су деңгейі 340 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 5 метр. 29 сәуірде Еділ су электр станциясынан секундына 25560 текше метр су жіберіліп жатыр. Жем өзенінің деңгейі бір күн ішінде 3 сантиметрге төмендеп, 153 сантиметрді көрсетті. Батыс Қазақстан облысындағы Январцево ауылының тұсында жайық деңгейі 29 сәуір күні 10 сантиметрге төмендеді. Ал Орал қаласының тұсында 8, Көшімде 3 сантиметрге түссе, Тайпақта 27 сантиметрге көтерілді. 29 сәуір күні Ерекле су қоймасынан секундына 192 текше метр су жіберіліп жатыр. Ақтоты Өркешбаева, Тілек Асқаров, Нұрлан Шамгонов, Атыраудан арнайы ТДК 42 арнасы үшін. Тірліктің күші бірлікте. Партия фракциясының мүшелері, облыстық мәслихат депутаттары мен филиал қызметкерлері бір күндік жалақыларын аударту арқылы су тасқынынан зардап шеккен өңір тұрғындарына көмек көрсетті. 5 сәуірден бастап 3000-ға жуық адамға көмек көрсетілген. Бұл туралы Аманат партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы саяси жұмыс бөлімінің меңгерушісі Ажар Нұралы мәлімдеді.
Ел үшін қиын қыстау кезенде қоғамның бірлігімен ынтымаға бұрынғынан да нығаюда. Су тасқыннан зардап шеккен жандар үшін жан жақтан көмектер көрсетіліп жатыр. Сонда көмектердің бірі дәл қазір осы жерде үлестірілуде. Мұнда тұрғындарға қажетті ұн, іске басарлар, күріш секілді өнімдер қамтылған. Осындай көмекті бастап кеттік. Бүгінгі таңда сол 5-ші сәуірден бастап қосқанда 2783 адамға көмек көрсеткенбіз. Бұл ары қарай жалғасады. Өйткені әлі саяжай маңындағылар үйлеріне барған жоқ. Өздеріңізге белгілі эвакуация орналасқандары бар. Бірақ енді біздің тарапымыздан ұйымдастырылған бұл көмек тек қана жаңағы саяжай маңынан эвакуацияланған адамдар, тұрғындар, яғни өз қаражаттарымен пәтер жалдап жатқандар және өз туысқандарының үйіне жатқандарға беріліп жатыр. Эвакуация жатқандарға беріліп жатқан жоқ, өйткені ол кісілерге мемлекет тарапынан көмек көрсетіліп жатыр. Елімізде орын алған төтенше жағдай кезеңінен бастап бүгінгі күнге дейін партия мүшелері көмек берушілердің алғашқы легінен табылды. Осы орайда партия фракциясының мүшелері облыстық мәслихат депутаттары мен филиал қызметкерлері біркүндік жалақыларын аудару арқылы қол ұшын созған. Ізгі бастаманы қолдаушы Астана, Жетісу, Қызылорда, Шымкент қалалық партия филиалдарынан келген гуманитарлық көмекті 5-ші сәуірден бастап қала маңында орналасқан саяжай тұрғындарына беруден бастаған. Алғашында көмек алушылар саны 480 адам болса, қазіргі таңда күніне 200-300 адам қабылданады. Саяжай тұрғынымын, екінші дачада колоста тұрамын. Енді мына көмекке рахмет аманат партиясының тамақ беріп атыр, бәріне тамақ алып атырмыз. Үлкен рахметімізді айтамыз. Алғысымыз шексіз. Бастапқыда 26 наурыз күні су құрсауында қалған Қаратөбе және Теректі аудандарына жиналған қаражаттан әрбір ауданға 5 тоннадан көмек көрсетілген. Қауіп ауданнан қалаға көше бастаған уақытта шаһар маңындағы саяжайларға жәрдем берілген. Эвакуациялық пунктта орналасқан тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында партия жанынан қарсыз қоғам жобасы аясында арнайы менторлар өздерінің сабақтарын өткізетін болады. Ол жақта заңгер және халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары сауалдарға жауап беріп, әрбір ауданға бөлінген депутаттар көшпелі қоғамдық қабылдаулар ұйымдастырмақ. Бұл тың жұмыстар алдағы уақытта арнайы кестеге сәйкес атқарылады. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысында су тасқынынан кейін ауқымды дезинфекциялау жұмыстары басталды. Тараздан арнайы радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныстың жеке батальоны келді. Бұл ретте санитарлық дәрігерлер өңірдегі ауыз судың сапасын қадағалап, ветеринарлық инспекторлар мал көмілген жерлерден сараптамаға топырақ сынамаларын алды. Ақтөбеге қарулы күштердің Юг өңірлік қолбасшылығының арнайы техникасы мен 50 әскери қызметкерлері келді. Олардың міндеті дизентерия және басқа да қауіпті инфекциялардың таралуын болдырмау үшін су басқан аумақтарда ауқымды дезинфекциялау жұмыстарын жүргізу. Өзен маңындағы зираттар дезинфекциялық ерітіндімен өңделеді. Сонымен қатар су тасқыны ең белсенді болған саяжайлардағы ауылдарға және үйлерге шашылады. Біз қазір Гаухар спорт кешенінің аумағындамыз. Онда дезинфекциялық жұмыстар жүргізілуде. Алматы облысында 107 учаске белгіленді. Тұрғын аудандар мен бау-бақша топтары бар. Көлемі шамамен 5036 гектар. Су тасқынынан зардап шеккен 6 аумақта да жаппай дезинфекциялау жұмыстары жүргізілуде. Коронавирустық пандемия кезінде бақылау өткізу пункттерін дезинфекциялау үшін қолданылған дезастерил препараты барлық жерде шашылады. Әскерилердің айтуынша, мұның барлығына 10 шақты күн қажет. Ал облыста Сібір жарасының 3 қорымы, 3 мал қорымы мен 2 зират су астында қалды. Ветеринарлық инспекторлар топырақты тексеріп, алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Су басқан аумақтардан 1000-нан астам су сынамасы алынды. Қазіргі уақытта ауыз судың сапасына қатысты тексеріс жүргізілуде. Зертханалық зерттеу үшін сынамаларды іріктеу арқылы сумен жабдықтау объектілеріне санитарлық эпидемиологиялық мониторинг қарқынды жүргізілуде. Бұл іс-шаралар ең алдымен биологиялық қалдықтар көмілетін эпидемиологиялық маңызды учаскелерде, сондай-ақ жұқпалы аурулардың, жіті ішек инфекцияларының, сальмонеллездің, шегелездің таралуын болдырмау үшін септиктер мен аулалық санитарлық қондырғылар орнатылатын жерлерде жүргізіледі. Өңірде су тасқыны салдарынан 3000-нан астам мал қырылды. Оның ішінде Ойыл ауданында ең мал көп өлімі болған. 600 бас ірі қара, 200 жылқы және 2500-ға жуық қой. Өлген жануарлардың мәйіттері арнайы жылжымалы пеште өртелді. Қазір ауыл тұрғындарына келтірілген шығынды өтеу жұмыстары жүргізілуде. Ахмет Ғалам, Аймұрат Жағыппар, Жомарт Құдайбергенов, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Атырау облысының Құлсары қаласында 2 миллион текше метр су сорылған. Бұл жұмыстарды атқаруға жергілікті азаматтармен қатар өңірлерден келген құтқарушылар да тартылыпты. Қызметкерлер күндізгі және түнгі кезекшілікке бөлініп, Құлсары халқымен бірге екендіктерін байқатты.
Құлсарыны судан тазарту жұмысына өзге облыстардан қосымша күшті атылғаны белгілі. Екі аптадан бері Құлсары халқымен бірге болған маңғыстаулық құтқарушылар алғашында бөгетін ғайтса, қазір су сору қала үшін құрғату секілді шаруаны атқаруға кірісті. Сөзі атқарған жұмыстарымыз 47 мың қап құм толтырып, 7 километр бөгет салынды атқарған жұмыстарым. Сол жұмыстарын бәрін атқарғаннан кейін арғыра жұмысты осы уақыты ауылда су сору жұмыстарын жүргізіп бастадық. Біз әкелгеніміз су сорудан мотопомпа, 7 переносной мотопомпа и прицепной мотопомпа, 4-ю. Қазір таңда 1 200 000 кубтай су атқардық жұмыстарымызда. Арай қазы жұмыс арғыры жүргізіп атырмыз. Сондай-ақ жылуой жеріне Шымкент қаласынан 6 техника 47 құтқарушы келді. Құлсары қаласына келісімен бастап кезеңде вақтылы 2 елді мекенде, одан кейін 6-шы ауыл елді мекенде, қазіргі таңда вақтылы 1 елді мекенде су тарту жұмыстарын жүргізіп атырмыз. Тәуліктік су тарту жұмыстарын қамтамасыз ету мақсатында қызметкерлер күндізгі және түнгі кезекшілік ауысымға бөлінді және тәуліктік бойынша үздіксіз су тарту жұмыстарын жүргізуде. Соңғы статистикалық ақпаратқа сүйенсек, осы уақытқа дейін 2 миллион текше метр су сорылған. Ақмынша Абылхасова, Думан Абылхайров, Каспий Ньюс, Жылыой ауданынан. 8 сәуірде Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы бастау алды. Оның аясында сенбіліктер 11 мамырға дейін жалғасады. Акцияның әр аптасы таза өлке, киелі мекен, жасыл аймақ, өнегелі ұрпақ және мөлдір бұлақ атты нақты тақырыптар бойынша өтеді. Таза өлке акциясы аясында ақжайыр жұртшылығы да сенбілікке атсалысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Бүгін қаламызда санитарлық тазарту, көркейту және күл қоқыстарды шығару мақсатында сенбілік өтіп жатыр. Барлығы 2000 адам жұмылдырылған. Негізінде сенбіліктер тұрғындардың қалалық санитарлық ортаны тазартуға, экологиялық мәдениет қалыптастыруға және қаламыздың санитарлық жағдайын жақсартуға тигізер ықпалы мол. 8 сәуірде елімізде республика бойынша «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы бастау алды. Науқан 5 аптаға созылады және әр аптаның өзіндік тақырыбымен нақты мақсаты бар. Бүгінде «Жасыл аймақ» экологиялық акциясы аясында қала тұрғындары, қоғам белсенділері, ұйымдар мен кәсіпорындардың қызметкерлері іргелес аумақтармен белгіленген аулаларды тазалау, көгалдандыру, ағаштарды күтіп баптау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әрқайсымыз, бәріміз өзіміздің айналамызды, ауламызды, ауланың айналасын шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері өздерінің бағанағы айналасындағы 50 метр 100 метр территорияны тазаласа, қаламыз қысқа мерзімде, қысқа уақытта таза болып шығады. Сондықтан біз таза Қазақстан үшін, таза Орал үшін, таза Ақжайық үшін бәріміз бірге атсалысайық. Аймақта науқан аясында атқарылып жатқан жұмыс қалай жүргізілуде? Бүгін біз сол тазалық айының бірінші сенбілігіндеміз. Бүгін жоспарға сәйкес қаламыздың айналмалы жолдары, қаламыздың шығыс бағыттағы негізгі тас жолдарының бойымен жалпы қала тазалығы жүзеге асырылады. Бүгінге жалпы 2000-ға жуық адам жұмылдырылған осы жұмыстарға. Туған жердің игілігі үшін оның мәдениеті мен салт дәстүрлерін сақтауға айрықша іңкәрлікпен атсалысу шынайы патриотизм көріністерінің бірі. Қазір жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші. Батыс Қазақстан жастары болып, осы Махамбеттің жастары болып, Орал қаласының тазалығы үшін күресудеміз. Біз өзім Махамбет университеті атындағы мемлекеттік университетте оқимын. Содан жастар атынан келіп тұрмын. Қазір осы 15-ші сәуір күнінен бастап шығып. Туған өлкенің тазалығын сақтап көркеуіне атсалысу әрбіріміздің перзенттік парызымыз. Дан Келебаева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шапгонов, ТДК 42 телеарнасы. 64 жасар маңғыстаулық велошабандоз Рәббім Борашев мамырдың 3-ші күні Парижде өтетін олимпиада ойындарына жолға шығады. Бейнеулік спортшы бұл жолғы сапарын Баку қаласынан бастайды. Ол осыған дейін ең ауқымды тур Маңғыстаудан Алтайға велосипедпен сапарлатқан. Ол жерге 5406 метр биіктікке шыққан. Парижге сапарды Бакуден бастауды жоспарлапты. Әрі қарай Тбилиси, Батуми қалаларына баруға бекінген. Ол Парижге дейінгі жолды 2 айда жүріп өтуді жоспарлап қойыпты. Рәбім Борашев негізгі мамандығы архитектор, 64 жасағы спортшы, жасы 60 талқымдаса да алда өтетін барлық велошерулерде төбе көрсетіп сайыстарға белсенді қатысуды ойластырып қойыпты. Денсаулық болса, бәрі амашықта болса, енді әуелі барлық жүріп өтуге тырысам. Енді менің жасымда олимпиада чемпионы болып қиын шығар, бірақ сонда да мен олимпиада үшін бір тоннадай тер төгетін шығармын деп ойлаймын. 30 сәуір айтарым бар бағдарламасын жіберіп алмаңыздар.
тақырып су тасқыннан кейінгі үйлерді қалпына келтіру. Бүгінге бар айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.